Ассаламу алейкум. Эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев шахтерлар қауымын төл мерекелерімен құттықтады. Бұл туралы елбасының ресми сайты хабарлады. Сала еңбеккерлері мен ардагерлеріне арналған құттықтауда мен кеншілерге әрдайым зор құрметпен қараймын. Өйткені шахтер еңбегінің бейнеті маған жақсы таныс. Бұл мамандық қашанда темірдей төзім мен жауапкершілікті, жанқиярлық пен қайсарлықты талап етеді. Сондықтан да сіздер қажырлы еңбектеріңіз арқылы қоғамда шынайы құрметке бөлініп келесіздер. Көмір өндірісі біздің индустриямыздың берік негізі екенін нық сеніммен айтуға болады. Бұл саланың еңбеккерлері оны дамытуға қосқан қомақты үлестерін, өз жұмыстарының нәтижесін орынды мақтан шет алады. Алдағы уақытта да отандық экономиканың тиімді өркендеуіне және елдің энергетикалық әлеуетінің нығаюына ат салса бересіздер дегенге кәміл сенем деп жазған елбасы. Елімізде туризм университеті құрылады. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қарағанды облысына жасаған жұмыс сапары аясында Ұлытауға барып, сонда кеңес өткізді. Жаңағы ақпар туризмді түлетуге арналған сол жиында айтылды. Әріптесім Азамат Алдоңғаров баяндайды. Ән жайлаған Ұлытау, қазанында заманның сан қайнаған Ұлытау, арқасында бірліктің алдырмады дауға, жазылар мен жайсаңдар. Ұлытау ұлы бабаларға тағзым ететін орталық қана емес, туристік потенциалы зор, экономикалық тиімді жоба болуы тиіс. Мыңнан астам мейман, 200 шетелдік делегат Қазақстан президентінің бас болуымен Ұлытауы Ұлытауда жиналып, үлкен кеңес құрт. Мақсат – Еуразия кеңістігінен этно-экотуризмнің орталығын жасау. Ұлытау халықаралық деңгейдегі этнографиялық туризмнің орталығы болуы тиіс. Бұл жұмыстар Алтын Орданың 750 жылдығын мерекелеу аясында басталуы қажет. Ашығын айту керек, қазіргі отандық туризм индустриясы кенже қалып келе жатқан сала. Жыл сайын қыруар қаражат салсақ та, бұл сала толыққанды дамымай отыр. Туризмге тұсау болып отырған бір емес бірнеше себеп бар. Ең әуелгісі туристік инфрақұрылымның осалдығы, я мүлдем жоқтығы, айтпесе ішкі сыртқы қонаққа қымсынбай көрсететін Ұлытаудың тарихтан тәбәрігі жетерлік. 1800 шаршы шақырымнан астам аумақта 600-ге жуық тарихи ескерткіш жатыр. Оның 280-і ғана әзірге қорық мұражайының тізіміне енген. Қания Тұрсынбаева Даму Ұлытау қоғамдық қорының жетекшісі. Бір топ белсенді географпен бірігіп өңірдің туристік маршруттарын сызған. Алайда бірен-саран қызыққан шетелдік болмаса, дайын жолмен туристер жаппай тауға тартылып жатыр деуге ауыз бармайды. Отандық туристік компаниялар ішкі туризмді дамытуға құлықсыз, дейді маман. Оларға мен барғанда, олар жергілікті туризммен айналысқысы келмейді. Ішкі туризммен айналысқысы келмейді. Олар тек қана осы жақтың халқы, міне бізде қазақмыз, үлкен компания бар, табыс жетеді, тек қана шетелге апару. А біз ол шетелге апарсақ, біз өзіміздің ақшамызды шетелді елдерді байытамыз. А біз шетелден қабылдау жағын ойластырмаймыз. Отандық бизнестің ішкі туризмнен бас тартуының негізгі себебі тарихи ескерткіштерге апарар жолдың жоқтығы. Бұл мәселенің шешілуіне Қасым-Жомарт Тоқаев бүгін ерекше көңіл бөлді. Ұлытау аймағы міндетті түрде Қазақстанның туристер тарту картасының алдыңғы қатарында болуы тиіс. Бұрын жобаланған Ұлытау ұлттық табиғи паркін құру мәселесін жүзеге асыру керек. Биыл мұнда туристер үшін арнайы орталық ашылуы тиіс. Бұл үшін облыс әкімдігі үкіметпен бірлесіп, қазіргі көлік логистикалық инфрақұрылымды қажетті тәртіпке келтіру керек. Өңір туризм әр демалыс аймағына айналу үшін жолдардың сапасын жақсарту қажет. Ұлытаудың орталықпен арасын жалғайтын арқалық Ұлытау автожолының ахуалы күн тәртіптен түспейді, деді президент. Жол жөнделсе, жол жөнекей қызмет көрсету орталықтары мен қонақ үйлер құрылысына жеке инвестициялар тартылады. Алайда 5 жұлдызды төбесі көк тірейтін сарайлар салудың қажеті жоқ. Инфрақұрылым бірінші кезекте қол жетімді болуы тиіс. Мемлекет басшысы бүгінгі туристі тұмса табиғат, көшпенділердің болмысымен баурау керектігін айтты. Мысал ретінде Шыңғыс ханның есімімен еліне көптеп қонақ тартып отырған Моңғолияны келтірді. Біз Алтын Орданың негізін қалаған Жошы ханның есімін ұлықтауды міндетті түрде қолға алуымыз қажет. Оның тарихи тұлғасына әлемнің назарын аударып, кесенесін мәдени туризм нысанына айналдыру өте маңызды міндет. Ұлытау халықаралық деңгейдегі
этнографиялық туризмнің орталығы болуы тиіс. Бұл жұмыстар Алтын Орданың 750 жылдығын мерекелеу аясында басталуы қажет. Әлемдік туризм нарығы табысының 40% мәдени туризмнен түсет. Үлкен олжадан Қазақстан қағылмауы тиіс. Міндет бұған дейін қабылданған салалық мемлекеттік бағдарламаны іске асырып, туризм табысының үлесін ішкі жалпы өнімде 8%-ға жеткізу. Сырттан жыл сайын 9 миллион қонақ қабылдап, ішкі туристердің санын 8 миллионға жеткізу. Бұл мемлекет басшысы межелеген міндеттер. Қызмет көрсету саласына 650 мың адам жұмылдырылуы тиіс. Мамандар арнайы құрылатын туризм университетінде оқытылады. Бұл өңірге қазақ тарихының символы болатын ескерткіш ансамбль орнату қажет. Қасиетті Ұлытау ұлтты ұйыстырудың, елді біріктірудің негізі. Бұл бастамалар халқымыздың ұлттық бірегейлігін нығайта түсуге оң ықпал етеді деп сенемін. Ұлытаудың тарихы мен тағылымын жастар тәрбиесі және отаншылдықты, ішкі туризмді дамытуға пайдалану керек. Елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы дәл осындай халықтың жобаларының қайнар көзі. Сондықтан ұлы тарихтың куәсі Ұлытау ұдайы мемлекет назарында болады. Киелі жердің күйін келтіру бір жағынан туризмге сеп болса, екінші жағынан рухани жаңғырудың төте жолы. Жасыратын жоқ, шетелдікті айтпағанда қазақстандықтардың арасында да Ұлытауда болып, олар етін жегендері шамалы. Тағы сол тарихи сананың саяздығы мен ақпараттың аздығы. Бүгінгі туристік форум сол олқылықтың орнын толтыруға тырысты. Қатпарлы тарихтың куәсі Ұлытаудың басындағы бұл жиын қазақтың сан ғасыр бұрынғы тұрмысының тұп-тура көрінісі. Ұлттық ән күй, қолөнер, салт-серілік дәстүр барлығы қазақ осындай деп тұр. Ұлттауына жиналған мыңдаған қонақтың арасында шетелдіктер көп. Солардың бірі Сербияның Қазақстандағы елшісі Владан Матич. Дипломатқа көшпенділер мәдениетіне қатысты әрбір деталь қызықты. Сіздердің арақашықтық туралы түсініктеріңіз бен еуропалықтардың түсініктері мүлдем бөлек. Белград үлкен көлдердің жағасында орналасқан. Ұзындығы 400 шақырым жағада 5 еуропалық астана жайғасса, Қазақстанның бір қаласынан екіншісіне жету үшін 800 шақырым жолды артта тастау керек. Сондықтан логистика мәселесі шешілсе, еуропалықтарға тылсым Қазақтың Дархан даласына жол ашылар еді. Осындай шексіз жерді көрген сайын бойымды ерекше тыныштық билейді. Өзімді терең тарихқа, көшпенділердің ұлылығына қатысы бар адам сияқты сезінемін. Туристік форум өте жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Мұндай іс-шаралар елді таныту үшін жиі өтіп тұруы тиіс. Ұлытауда қазақтың 300-нің басы біріккен деген тарихи дерек мені ерекше қызықтырды. Осыдан туристік аңыз жасауға болар еді. Бұл бірігудің символы ғой. Көшпенді өмірдің бүгінгі көрінісінен өткен күнге саяхаттағандай боласың. Қазақтың ән күйі, қонақ жайлылығы, ұлттық тағамдары туристерге сөзсіз қызық, бірақ оны әдемі ұсына білу керек. Ұлт үшін маңызды шешімдер қабылданғандықтан Ұлытау атанған мекенде болған бүгінгі мәжіліс көптің көңіліне өңіренді жаңаша түлейді деген үміт ұялатты. Турист ағылып, табыс артса түйіні көп жезғазған мен Ұлытаудың күні туар еді. Азамат Алдоңғаров, Әлібек Әлиев, Асхат Әзіретханов, Президент телерадио кешенінің қолдауымен Хабар 24 Ұлытаудан. Осы Ұлытауда халықаралық жезгиік музыкалық фестиваль өтіп жатыр. Оның ашылу салтанатына мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі қатысты. Ән кешіне әлемнің әр қиырынан өнер ұжымдары жиналған. Испания, Италия, Бразилия секілді 5 мемлекеттің өнерпаздары шырқаған әндерді жергілікті жұрт сүйсіне тыңдады. Кеште өнер жұлдыздарының қатысуымен гала-концерт өтті. Халықаралық музыкалық фестивалі енді жыл сайын дәстүрлі түрде өтіп тұрмақ. Себебі бұл да Ұлытауға туристерді тартудың тиімді жолы дейді ұйымдастырушылар. Әлемнің түкпір-түкпірінде із қалдырып, дүниені шарлап шыққан блогерлер бүгін Елордада бас қосты. Кездесу Қазақстанды таны жобасы аясында ұйымдастырылды. Отандық туризмді дамытып, елімізді әлемге танытуды көздеген халықаралық форумға кімдер қатысты? Қаралған мәселе қандай? Ғазиза Мұхамеджановадан білеміз.
Сапалы контент жасап, қызықты бенероликтер түсіру, интернетте атыңды ойып қалдыру. Бұл блогерлер форумына қатысушылар көтерген тақырыптар. Ерекше форматта өткен жиында түрлі елден келген саяхатшы блогерлер өз тәжірибесімен бөлісті. Мақсат жаңа толқынның көмегімен туризмді дамытып, Қазақстанды әлемге таныту. Биыл Қазақстанда елбасының бастамасымен жастар жылы декларияланған болатын. Осы жылдың аясында жастарды қолдауға бағытталған сан алуан іс-шаралар жүзеге асып жатыр. Сарыарқаның самалы, жанға жылу беретін, Жетісуының таулары асқақ рух сыйлайтын, шығысы шырайлы, батысы айбынды, солтүстігі көрікті, оңтүстігі өрікті елге табаны деген әр адам қанаттанып тұрады. Көшпенділер өркениетінің темір қазығы саналатын, қазақ елінің құшағы қонақтарға әрдайым ашық. Әрбір мекені ғана емес, әр тасының өзі терен тарихтан сыр шертетін, табиғаты таңғажайып, ұлы даланың төсі сіздерді сұлулығымен де баурап алды деп мен сенемін. Dear ladies and gentlemen, welcome to Kazakhstan, welcome to our capital, Nur-Sultan City. Қазақстанды таны жобасы бірнеше кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде қатысушылар туған жері туралы видеороликтер түсірсе, екінші кезеңде республика аумағында арнайы пресс-тур ұйымдастырылады. Форум аясында еліміздің бірнеше өңіріне барған түрік блогерін отандық жастардың білімге деген құштарлығы таңғалдырған. Сондықтан саяхатшы Үміт Йорук Қазақстаннан сәлем жобасын қолға алып, жас қазақстандықтарға жетістікке жету жолдарын үйретпек. Мен сіздердің табиғи келбеттеріңізді өзгертпей, тек сіздерге ғана тән сұлулықтарыңызды сақтап қалуларыңызды тілеймін. Өзге мемлекеттердің қателігін қайталамаңыздар. Біз Ақсу, Шымкент, Түркістан облысында болдық. Сапар барысында өңір тұрғындарын суретке түсіріп, көп видео жинадық. Қазақстаннан сәлем жобасын келесі аптада көрермендерге ұсынуды жоспарлап отырмыз. Жиынға арнайы келген шетелдік саяхатшылардың бірі Мұрат Осман. Ол әлеуметтік желілердегі Follow Me Too деп аталатын суреттер топтамасымен дүние жүзіне танылған. Әлемнің ең сұлу көздің көркін алар жерлерін аралаған блогер Қазақстанның табиғи ландшафтын жоғары бағалады. На самом деле очень много природных интересных мест. Қазақстанның табиғаты алуан түрлі, әдемі жерлер өте көп. Олар бір-бірінен алшақ орналасқан. Бірақ бұл ел көріп, жаңа жерлерге баруды мақсат еткен саяхатшылар үшін жақсы. Менің ойымша, болашақта Орталық Азияға келетін туристер ағыны ұлғая түседі. Себебі әлемде адам аяғы баспаған жерлер аз. Форум барысында YouTube-та миллиондаған қаралым жинаған үздік арналар марапатталды. Көрермендерге сапалы материалдар ұсынып, жүлдеге ие болғандардың қатарында хабар агенттігі де бар. Арнаның YouTube-тағы парақшасы Алтын Батырманы еленді. Ғазиза Мұхамеджанова, Сұлтан Қалдыбеков, Хабар 24. Мәжіліс депутаттары елорда маңында өткен «Бірге таза Қазақстан» акциясына қатысты. Барлық саяси партиялардың парламенттік фракциялары мен Қазақстан халқы ассамблеясы өкілдері еріктілермен бірге Нұра өзенінің жағасын қоқыстан тазартты. Белсенділер жағалауда жылдап жиналған пластик, шыны ыдыстар мен тұрмыстық қалдықтарды жинап сұрыптады. Сенбілікте жиналған қоқыстың бір бөлігі қайта өңделеді, өңдеуге келмейтіні жойылады. 1500 адам қатысқан экологиялық акцияда барлығы 7 тоннаға жуық қоқыс жиналды. Мәжіліс депутаттары «Бірге таза Қазақстан» акциясын қолдайды. Мұндай акциялардың қажет екені сөзсіз. Осы орайда табиғатты сақтаудың ең бастысы оны ластамау. Біз алдағы сессияда қоршаған ортаны ластаған үшін жазаны қатайту бойынша жұмыс істейтін боламыз. Әсіресе қазір үкіметпен бірге біз жаңа экологиялық кодексті әзірлеу үстіндеміз. Бұл мәселелердің бәрі сол жерде ескеріледі деп ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.